тұрғындардың қаржылық сауаттылығы ел тұрақтылығы мен әл-ауқатының кепілі. Осы маңызды мәселені зерттей келе, біз 10 негізгі тақырып, 10 сабақты анықтадық. Нұрлан мен Алияның отбасына оралайық. Олар біздің отбасы бюджетін жүргізу жөніндегі ұсыныстарымызбенен өмір сүруде. Өткен айда Нұрлан жол апатына ұшырап, көлігін зақымдап алды. Өкінішке орай аяғын жарақаттап алды. Бұл жағдайда Нұрланның емделуі мен автокөлік жөндеуге қосымша қаражат керек. Мүмкін туыстарынан қарыз алу керек шығар. Әлде банкіден несие алған жөн бе? Бірақ туыстарда бос ақша болмауы мүмкін. Ал банкіде рәсімдеуге кететін уақыт пен пайыздар. Осы кезде Алияның есіне ай сайын жинақталған, күтпеген оқиға орын алатын жағдайда жұмсалмайтын қордағы қаражат есіне түсті. Жұмсалмайтын қор күтпеген жағдайда сақталған және арнайы жинақталған ақша. Жұмсалмайтын қор сомасын анықтау үшін Нұрлан мен Алия өткен жылдардағы кездескен барлық күтпеген оқиғаларды есіне түсірді. Және өздеріне 100 000 теңге көлеміндегі жыл сайынғы соманы белгіледі. Жұмсалмайтын қор тұрақтылығы түрде болу үшін олар әр ай сайын 8500 теңгеден жинау керектігін анықтады. Нұрлан мен Алия отбасының мысалынан көретініміз, әр отбасында жұмсалмайтын қор болуы керек. Және оны тұрақтылық түрде толтырып отырған жөн. Күтпеген оқиға орын алатын жағдайда отбасының әрдайым қажетті қаражат болары сөзсіз. Бұл жағдайда келесі сұрақ туындайды. Жұмсалмайтын қорды қауіпсіз әрі сенімді болу үшін қай жерде сақтаған жөн? Бірінші, жұмсалмайтын қорда сақталған ақшаны байқаусызда жұмсап қоймас үшін сенімді жерде сақтау керек. Екінші, жұмсалмайтын қор өзге жинақтау ақшасынан бөлек жиналған дұрыс. Сонда оны басқару жеңіл болады. Сізде өз жұмсалмайтын қорыңызды анықтап, ай сайын қажетті соманы жинақтай бастаңыз. Сонда сіз күтпеген оқиғаларды оңайлықпен жеңетін боласыз.